Сәлеметсіздерме, балалар. 4-5 сабақ ондық бөлшектерді координаталық сәулетте кескіндеу, ондық бөлшектерді салыстыру тақырыбында есептерді шығарамыз. 455-ші есепті ауызша шығарыңдар дейді. 6,12 мен 7,11-ді салыстырамыз. Ең бірінші, балалар, бүтін бөліктерін салыстырамыз. Бүтін бөліктің қайсысы үлкен, сол ондық бөлшек үлкен болады. Енді 6 мына жерде бүтін бөлік, мына жерде 7. 6-тан 7 үлкен ғой, сондықтан 7,11 үлкен 6,12-ден. Мына жерде бүтін бөліктер бірдей екен, одан кейін ондық үлесін салыстырамыз 7 мен 6-ны. 7 үлкен, яғни 5,73 үлкен. Келесі 32 мен 32 тең. Келесі ондық үлесті салыстырамыз, ол да тең екен. Енді ары қарай жүздік үлесін салыстырамыз 6 мен 8. 6-тан 8 үлкен, сондықтан 32,48 үлкен. Мына жерде жүздік үлестері мен бастаймыз 3 пен 4, яғни 4 үлкен 3-тен, яғни 6,648 үлкен. 0,971 мен салыстырамыз 0,970-ті. Мына жерде балалар, кез келген сан жазылымы соңынан біз 0 қоя берсек болады. Түсінікті ма? 9, 7 теңі, енді 1 мен 0-ді салыстырамыз жүздік үлестерін. 1 0-ден үлкен, сондықтан 0,971 үлкен. Ары қарай 10,215, 10,309. Бүтін бөліктері бірдей, ондық үлестері 2 мен 3. 3 2-ден үлкен, сондықтан 10,309 үлкен. Келесі 756 десеп, тең сандарды тауып, теңдік түрінде жазыңдар дейді. Біріншісінде 2,11, 2,101, 2,100, 2,001 дейді. Бұл жерде 2,11 мен 2,100 тең. Себебі біз кез келген ондық бөлшектің соңынан біз 0 жалғай берсек болады. Мына жерге қанша 0 жалғассақ та, ол бәрібір тең болады. Екінші есепте 4,76, ол бізде 4,760-ға тең. Көрдіңіздер ме, ондық үлестер 7-ге, жүздік 6-ға, ары қарай 0 қоя берсек болады. Мына жерге де солай 0 қоя берсек болады. Сонымен екеуі тең. Келесі үшіншісінде 0,05, 0,05, 0,05 деген үшеуі тең. Төртінші есепте 10,900, 10,190, 10,19 ондық бөлшектер тең. 757 есеп 4-те 6-шы суретте координаталық сәуледе А, Б, С және Д нүктелеріне қандай сандар кескінделген? А, Б, С және Д нүктелерін координатасын жазыңдар дейді. А нүктесінің координатасын жазайық. А нүктесі міне тұр, біз мына 0 мен 1-дің бірлік кесінді неше бөлікке бөлінген соны санап алайық. Меніңше 10 бөлікке бөлінді, себебі ондық бөлшектерді өтіп жатқандықтан 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10 бөлікке бөлінген, яғни мына 0, 1, 2, 3 деген ол бүтін. Яғни үтірдің алдында тұрады. Бізде 0 бүтін үтір қоямыз. Қанша? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6-шы. 0 бүтін 16. А нүктесінің координатасы. В нүктесінің координатасы 1 бүтіннен кейін тұр. Жазып қоямыз. 1 бүтін 1, 2, 3. 10-нан 3 бөлігі. 10-нан 3 деп жазамыз. Келесі С нүктесінің координатасы 2 бүтін енді. 1, 2, 3, 4. 2 бүтін 10-нан 4. Д нүктесінің координатасы 2 бүтін 10-нан 9. Енді ары қарай не дейді? А және Б, Д және С, А және Д, Б және Д нүктелерінің координаталарын салыстырыңдар дейді. А мен Б-ны салыстырамыз. 0 бүтін 16 үлкен бе, 1 бүтін 13 үлкен бе. Біз координаталық сәуледе сол жағында ол кіші сандар жазады, оның жағында сандарды үлкен болады. Яғни 0 бүтін 16 кіші 1 бүтін 13-тен. Немесе бүтіндеріне қарасақ та 1 0-ден үлкен. Келесі Д және С дейді. Д бізде 2,09, С 2,14. 2,09 үлкен, 2,09 міне С-ның оң жағында жатыр. Ары қарай келесі А және Д дейді. А бізде 0,16, Д деген 2,09. 2,09 әрине үлкен, 0,16. Енді жазып қояйықшы. Б бізде 1,13. 2,14, 2,09. Келесі төртінші Б мен Д дейді. Б бізде 1,03, салыстырамыз Д-ны 2,09. Және 2,09 үлкен 1,13-тен. Иә, оң жағында жатыр. Яғни жаттап аламыз. Координаталық сәуледе сол жағындағы сан міндетті түрде оң жақтағы саннан кіші болады. 758-ші есеп берілген ондық бөлшекті оған тең ондық бөлшекпен алмастырып, нәтижесін теңдік түрінде жазыңдар дейді. Бірінші есепте 5 бүтін 10,000-нан 2,000-е. Бұған қандай бөлшектер тең? Біз мына 2-ден кейінгі 0-деді жазбай қойсақ болады. 5 бүтін 10,000-нан 2 деп жазсақ болады. Яғни 5 бүтін 10,000-нан 2,000 тең болады 5 бүтін 10,000-нан 2-ге.
Келесі, екінші есепте 86 бүтін 10 мыңнан 500. Бұл жерде де 5-тен кейінгі сандарды жазбай қосақ болады. 86 бүтін 100-ден 5. Бұған тең ондық бөлшек болып табылады. Үшінші 0 бүтін 10, так, 100 мыңнан 9300. Бұл тең 0 бүтін 100 мыңнан 93-ке тең бөлшек. Ана соңғы 0-дерді жазбай қосақ болады. Бәрбірде тең ондық бөлшек аламыз. 0 бүтін, мына жерде миллионнан, 100 мыңнан 7000 тең 0 бүтін мыңнан 7 деген тең ондық бөлшек жазсақ болады. Төртінші есепті жаңа мен 0 бүтін 100 мыңнан деп оқыдым ау деймін, миллионнан 7000 тең 0 бүтін мыңнан 7-ге тең болады. 759-шы есеп жұлдызшаның орнына тиісті теңсіздік белгісін үлкен немесе кіші қойыңдар дейді. Бірінші 2.7 мен 3.6-ны салыстырамыз. Бірінші бүтін бөліктерін салыстырамыз. 2 мен 3. Бұл екеуі екі түрлі болғандықтан біз үлкені үлкен болады. 2.7-тен үлкен 3.16. Келесі 0.14-ке 0.139 салыстырамыз. Бүтін бөліктері бірдей. Енді ондық үлестерін салыстырамыз. 4 пен 3. Қайсы үлкен, сол үлкен болады. Келесі 3-ші 0.11 және 0.199. 0 мен 0-ді салыстырамыз, бүтіндерін бірдей, одан кейін ондық үлесін салыстырамыз, 1 мен 9, 9 бірден үлкен, сондықтан 0.199 үлкен. Келесі 8.130 мен 7.194-ді салыстырамыз, 8 мен 7-ді салыстырамыз, 8 7-ді үлкен, сондықтан 8 бүтін, мына жерде 10-нан 3 деп айтсақ та болады, 0-ді айтпай қойсақ болады. 0.147, 0.15, тура солай салыстырамыз, 0.15, 5 пен 6-ны салыстырамыз, 6 үлкен. 7-7 ондық үлестерде бірдей, енді жүздік үлестерді салыстырамыз. 0-ден 1 үлкен, сондықтан 7.312 үлкен. 14 пен 14 бүтіндері тең екен, ондық үлестері 9 пен 8, 8-ден 9 үлкен, сондықтан 14.091 үлкен. Келесі 56 мен 51 салыстырамыз бүтін бөліктерін, 56-51-ден үлкен, яғни 56.053 үлкен. 760-шы есеп сандар тізбегінің қайсында ондық бөлшектер өсу реті мен қайсында кему реті орналасқан дейді. Біріншісін қарайық, 0.12, 0.13, 0.14, 0.10.5. Енді келесі сан бізде 0.000, 0.0, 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
0 бүтін, е? Ондық үлестері 2, нанғы 0, нанғы 0. Әне бізде кем бір жатыр. Бұл бізде кемі ретімен орналасқан. Келесі 0 бүтін 19, 0 бүтін 189, 0 бүтін 1789, 0 бүтін 16789. Келесі сан бізде 0, 5, 6, 7, 8, 9 болады. Бұл да бізде кемі ретімен орналасқан. Келесі 0 бүтін 15, 0 бүтін 155, 0 бүтін 1555, 0 бүтін 5555. Келесі бізде 5 жазамыз. Яғни бізде 0 бүтін 10,000, 0 бүтін 100,000, 55555 шықты. Ал енді қараң, бұл өсу ретімі ба, кемі ретімі ба? Әжеде біз 0 бар десек, 0 мен мұнан салыстырамыз. 5 үлкен, яғни бұл өсу ретімі орналасқан. Келесі 0 бүтін 18, бұл да өсу ретімен орналасқан екен, себеп 8-ден кейін 0 бар десек, 0 мен 7 салыстырамыз. 0-ден 7 үлкен, келесі санымыз үлкен деген сөз. Бұл да өсу ретімен орналасқан. Ал мына жерге не жазамыз? 0, 8, 7, 8, 7, 8. Яғни 0 бүтін 187,878. 761-ші есеп шамаларды ондық бөлшек түрінде жазып салыстырыңдар дейді. 3 кг 485 грамм және 4 кг 80 грамм. Біз білеміз, 1 кг-да 1000 грамм бар. Сонда 485 грамды 1000-ға бөлеміз. Сонда 3 бүтін 1000-нан 485 болып тұр. Енді оны ондық бөлшек түрінде жазсақ, міне былай ғой. 3 485-ті бөлеміз 1000-ға. Біз кг-ға айналдырып жатырмыз грамды. Сонда осылай болады, е? Ал бұл деген бөлімі 1000 болғандықтан біз оны ондық бөлшек түрінде жаза аламыз. 3 бүтін 1000-нан 485 кг. Тура сол сияқты. 80-ді бөлеміз 1000-ға. Сонда 1000-нан 80 деген 1000-да 3 0 болғандықтан 3 бүтірдеген 3 сан тұру керек. 80-ді жазамыз, жанына алдына 0 береміз. Сонда 4 бүтін 1000-нан 80 кг болды. Енді екеуін салыстырамыз. Бүтін бөліктерін салыстырсақ, 3-тен 4 үлкен, яғни 4 бүтін 1000-нан 80 кг үлкен. Ары қарай тура солай. Километрге айналдырып аламыз бірінші. 1 километрде 1000 метр бар. 1000-ға бөлеміз деген сөз. 8 бүтін
мыңнан алты жүз он километр мен сегіз бүтін мыңнан төрт жүз тоқсан километр салыстырамыз. Бүтін бөліктері бұл жерде бірдей екен. Ары қарай ондық үлесін салыстырамыз. Алты мен төрт. Алты үлкен төрттен, яғни сегіз бүтін мыңнан алты жүзден үлкен. Тура ары қарай тоннаға айналдырып аламыз. Бір тоннада мың килограмм бар. Одан мыңға бөлеміз. Сол кезде бес бүтін мыңнан жеті тонна және жеті бүтін мыңнан бес жүз тонна болады. Енді екеуін салыстырайық. Бүтін бөліктері екі түрлі болғандықтан үлкені ол үлкен болады. Жеті бестен үлкен, яғни жеті бүтін мыңнан бес жүз тонна үлкен. Ары қарай килограмм қылдырып аламыз. Граммды алты бүтін мыңнан үш жүз он мен тоғыз бүтін мыңнан елуді салыстырамыз. Тоғыз алтыдан үлкен, тоғыз бүтін мыңнан елу килограмм үлкен. Келесі бесінші есепте үш сағат қырық минутты біз бір сағатта алпыс минут бар, сондықтан қырықты бөлеміз алпысқа. Үш бүтін алпыстан қырық сағат, енді екі бүтін алпыстан елу сағат болды. Екеуін салыстырамыз, қысқартып ол керек емес, себебі бүтін бөліктер екі түрлі болып тұр. Үштен екі кіші, яғни үш бүтін алпыстан қырық үлкен. Тура сол сияқты мынауын минутқа айналдырамыз секундты. Жиырма алты бүтін алпыстан тоғыз бен қырық үш бүтін алпыстан он алтыны салыстырамыз. Қырық үш пен жиырма алты бүтін бөліктері екі түрлі, қырық үш жиырма алтыдан үлкен, яғни қырық үш бүтін алпыстан он алты минут үлкен. Жеті жүз алпыс екінші есеп, пойыздың айдын отырған вагонның алдында неше вагон болса, соңында сонша вагон бар дейді. Бірінші есебінде егер айдын отырған вагонның алдында жеті вагон болса, пойызда барлығы неше вагон бар. Жазайық, айдынның алдында жеті вагон бар. Сосын айдын отырған вагон бар, иә, оған бір вагонды қосып қоямыз. Және соңында сонша вагон бар дейді. Алдында қанша вагон, соңында сонша вагон, жеті вагонды қосамыз. Барлығы 14, 15 вагон. Барлығы неше вагон дейді? Жауабы 15 вагон. Келесі екіншісінде, егер пойызда 19 вагон болса, айдын нешінші вагонда отыр дейді. Барлығы 15 емес екен, 19 екен, енді мына жерде сонда айдын нешінші вагонда отыр. Жаңа мына жерде 8-ші вагонда отырды ғой айдын. Ал көрейік, 19 вагондан алып тастайық айдынның отырған вагонын. Сонда қалады 18. Енді сол 18-ді бөлейік 2-ге, тең 9. Сонда 9 вагон кетеді, 10-шы вагонда айдын отырады екен. Түсінікті ма? 19, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Міне мына жерде 10-шы вагонда айдын отырады. Одан кейін ар жағында тағы да 9 болады. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Көрдіңіздер ма? Алдында да 9, артында да 9. Себебі есептің берілгенде шартында алдында неше вагон болса, артында сонша вагон дейді. Яғни бізде айдын 10-шы вагонда отыр. Жауабын жазып қоямыз. Жауабы айдын 10-шы вагонда отыр. Жазып қойдым. Айдын 10-шы вагонда отыр.